Қазақ топтарына шыққан имам ұстаздарына, қажылар мен мүфтилеріне, ислам өркениетіне дамуына өлшеусіз үлес қосты. Енді сол тұлғалардың арасында дін қайраткерлері, ағайын Әбсәттар Абдығаппар Смағұловтар да бар. Алла ол кісілерді рахымына бөлесін. Енді ұстаз айтыңызшы, ағайынды Смағұловтардың Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына, оның ішінде мүфтиятымызға сіңірген еңбегі туралы не айтасыз? Алла разы болсын ол ұстаздарымыз, ағаларымыз өте үлкен. Енді Абсаттар ағамыз, Абдығаппар, енді бүкіл негізі жемістің жақсы болуы ағашынан ғой жаңағы. Түбінен жақсы иншалла. Осман атамыздың өзі қажылыққа барған жаяу дейді. Шахришан ұлдары, Шахришан атаман, біз Шахришан ақсақалмен табақтас болған мен. Атам екеуміз баратын едік, әкем екеуміз. Сол кезде ол кісі жаңағы жақсы өсиеттерді айтатын, жаңағы имам Ғазалидің сөзін айтатын. Иман деген жалаңаш болады, тақуалық оның киімі болады, білім оның жемісі, амал білім оның зейнеті дейтін, амал оның жемісі деп төрт нәрсе жаңағыз. Ол кезде жақсы жаңағы иман деген жалаңаш, тақуа оның киімі дейтін балам, жаңағы білім оның зейнеті, амал оның жемісі дейтін. Сол кезде молдалар жаңағы не болады жаңағы жаназа намазына таласып, сол кезде айтатын 10 намаз бар, 9-ын Құдай үшін оқиды, біреуін жаңағы осы дүние үшін оқып 9-ын күйдіріп алады дейтін. 5 уақыт намазды айтатын, жұма намазы, 2 айт намазы, үтір намазы, оны Құдай үшін оқиды. Ал 10 үшін кемірге осы дүниеге таласып қалады деп, мына намаздарды күйдіріп алады деп, ол өте кісі тақуа сондай көреген адам еді міне. Одан кейін мен альхамдулилля Абдужаббар ұлының, Абдушүкір өкемнің өзінің еңбегі қандай жаңағы медресе соғарда, ол кісі де мына дүниеден өтіп кетті жаңағы. Енді әлбетте Абсаттар аға өте ілімді, фиқ ілімінде жаңағы лұғатлы арабияда өте жаңағы ең жаңағы қартайып жатқан адамдар көп қой. Енді сол 50 жасқа келген кезде кетіп қалу арамыздан өте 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 қиын болды. Әрдайым мына бір ғана ол ұстаз емес, өте мейірімді аға еді жаңағы. Бүкіл мұғалімдерді ғұламалар кеңесінде де талас тартыс болған кезде ол жарастырып басу айтып отырады жаңағы. Фиқ мәселесінде көп ол кісіге арқа сүйейтін жаңағы. Абу Ханифа мазхабының фиғын өте жақсы меңгерген ол не ағамыз еді енді. Енді Абдығаппар енді ол ағамыз бір жас үлкенменен, ол енді ол кісі білесіздер мінбердің арыстан еді ол кісі жаңағы әлбетте. Одан кейін мынау Закария бауырым да айналайын жаңағы. Закария бауырым өте қулық сұмдық деген нәрсені оны білмейтін еді жаңағы. Ол қулық сұмдық да біз өзімізде жоқ болса да біреу алдап жатса біз біліп қоямыз ғой. Ол кісі сондай таза жігіт еді жаңағы. Адамдардың бәрі ол үшін тап-таза еді. Аллах тағала енді олардың рахматын алсын. Аллах тағала жатқан жерлері иншалла жәннат бақшаларына бір бақша болсын. Абсаттар көкеміз енді ол менің ұстазым жаңағы. Өте бір жаңағы жас баладай жаңағы бір кіршіксіз не күлкісі болатын жаңағы шынайылық жаңағы шынайы дос, шынайы бауыр еді. Әлбетте Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына ол кісілердің істеп жатқан жұмысы өте үлкен болсын. Мына Ақтөбеде өте қиын жағдай болған кезде мынау жастар түсінбей ағымы кеткен кезде көп ұстаздар бармағанда ол кісінің өзі барған сол жерге. Бірге мына Ақтау болды, Атырау болды, Орал болды. Қай жерде қандай сабақ болады, мұсылмандардың жаңағы келіспей жатқаны, оларды жарастыру үшін, оларды түсіндіру үшін ол кісі шаршамайтын жаңағы. Өзінің қалтасына билет алып, сол самолеттен ұшып барып, соны таң намазынан кейін де жаңағы әрбір баланы жаңағы басқа ағымда жүргенді өзінің бауырындай тартып, жеке сөйлесуден еш ол кісіне айтпайтын. Таянбайтын иншалла. Абдығаппар ағамызда халықты айтатын, Алла разы болсын иншалла. Мына медресен әлбетте ол кісілердің орындары өте үлкен. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына, ол жаңағы тіпті оны Абдығаппар ағамыздың уағыздарын қырғыздардан, Орта Азиядан барлығы ол не тыңдайды. Олардың да бірігуіне, басқа қылуына ол кісілердің еңбегі өте жоғары болды.